Сәлеметсіздер ме? Жүкті әнұпаны, көлікті пайдалану және жол қозғалысымен тасымалдауды ұйымдастыру мамандықтары үшін. Дәріс нөмір 1. Қатты отынның көліктік сипаттамасын тасымалдауға ұйымдастыруға әсер етуі. Дәріс нөмір 8. Мұнайдың және мұнай өнімдерінің көліктік сипаттамасын тасымалдауды ұйымдастыруға әсер етуі. Дәріс нөмір 9. Кеңінен және кең концентраттарының көліктік сипаттамасын тасымалдауды ұйымдастыруға әсер етуі. Қатты отын түрлерінің жалпы сипаттамасы. Теміржол көлігімен тасымалданатын жүктердің 20-дан астамы әр түрлі қатты отындарға келеді. Шығу тегі бойынша қатты отының барлық түрлері екі топқа жіктеледі. Бірінші, табиғи жағдайда пайда болған қатты отындарды құрайды. Екінші, қазынды көмір, жанғыш, станцистер, шымтезек, ағаш отын және ауыл шаруашылық өндірісінің қалдықтары. Екінші топқа жасанды жолымен алынған қатты отындар кіреді. Олар көкс, жартылай көкс, ағаш, көмір, отын, брикеттері, ұсақ отындар. Бұлар табиғи отын түрінен қайта өңделген өнімдер болып табылады. Қатты отын табиғи түрлерін қайта өндірудің екі түрі бар. Олар физико-механикалық және физико-химиялық қайта өңдеу. Физико-механикалық қайта өңдеу тәсілдеріне сұрыптау, ұсақтау, байыту, кептіру, брикеттеу және майқандау жатады. Мұндай қайта өңдеу кезінде отынның химиялық құрамы өзгермейді дерлік. Отынның құндылығы онда жанғыш бөліктердің, көміртектің, сутегінің және күкірттің болуымен анықталады. Қатты отын жанғаннан кейін алынған минералды қоспалардың негізгі бөлігі, яғни 90%-ға жуығы күл ретінде қалады. Қатты отынның құрамындағы ылғал мен минералды қоспалардың мөлшері мен өндіру және қайта өңдеу тәсілдеріне, тасымалдау түріне, сақтау және пайдалану жағдайларына қарай едәуір мөлшерде өзгеруі мүмкін. Қазынды көмірлер. Қазақстан Республикасында барланған қазынды көмір шығатын кен орындары әлемдегі белгілі қордың 5%-дан астамын құрайды. Қазынды көмірлер аса маңызды энергия көзі ғана емес, химиялық өнеркәсіптің аса құнды шикізаты болып табылады. Көмірлену, яғни аралық өнімде оттегі мөлшерін азайтып, көміртек мөлшерінің көбеюі дәрежесіне қарай қазынды көмірлер 3 топқа бөлінеді. Қоғып, тас және антрацит көмірлер. Тас көмірлер негізгі сапалық көрсеткіштері ұшпа заттардың шығуы, күл мөлшері, ылғал, күкірт мөлшері тағы басқа. Әрбір бассейндер мен кен орындарындағы орындары үшін бұл көмір көрсеткіштердің әртүрлі болып келеді. Қазынды көмірлердің жеке кесектері ірі болған сайын ондағы минералды қоспалар мөлшері кем болады, сапасы жоғары болады. Осы себепті көмірді өндірген соң қазынды көмірлерді жекелеген кесектердің өлшемдері бойынша сұрыптау жүргізіледі. Шымтезек, қияқ немесе құрақ су астындағы саз бастапқыдағы мүктің ауа жеткіліксіздігі салдарынан бұзылуынан туындайтын өнім болып табылады. Жаңа өндірілген шымтезектің құрамында 85% су болады. Бұл шымтезек айналма болып табылады. Яғни кептірілген кезде судан оңай арылып, ылғалданған кезде қайтадан суды сорып алады. Алайда 35-34% ылғалдылыққа дейін кептірілген жағдайда шымтезек айналмайтын коллоидқа айналады. Яғни суды сіңіріп алмайды, бірақ үстіңгі қабаты суланады. Сондықтан шымтезектің 30-32%-ға дейінгі ішкі ылғалдылық нормасы белгіленген. Шымтезектің жалпы немесе жұмыс ылғалдығы формуласы бойынша есептен шығарылады. Өткізулер мен тұтынушылар арасында есеп айырысу тасымалдау жоспарын орындау үшін шымтезектің салмағы шартты ылғалдылыққа шағып қайта есептеледі. Шартты ылғалдылықтың келесі мәндері белгіленген: кесек шымтезек үшін 50%, фрезерлі шымтезек үшін 53%, ауыл шаруашылықтың айтқыш ретінде жөнелтілетін шымтезек үшін 65%. Өндіру түрі және тасымалдау тәсілдеріне қарай шымтезектер кесек шымтезек, ұнтақ түріндегі фрезерлік шымтезек болып бөлінеді. Кесек шымтезек кесінді машинамен пішінделген және сулы шымтезектерге жіктеледі.
Ауа жеткізбей ағашты 500-600 градус Цельсийді температурасында құрғақ өңге нәтижесінде органикалық заттар адырап, газдар, сірке суы, шайыр заттар, метил спирті және тағы басқа химиялық өнімдер пайда болады. Ағашты құрғақ өндірудің қалдық өнімі ағаш көмір болып табылады. Ағаш көмір қара түсті қатты жанғыш от. Оның көлемдік салмағы өңдеу үшін қолданылған ағаш түрінің типіне байланысты болып келеді. Ылғалдылығына қарай отындық ағаш үш топқа жіктеледі. Ылғалды, ылғалдылығы 35%-дан астам болып келеді. Жартылай құрғақ, ылғалдылығы 25-35%. Құрғақ, ылғалдылығы 25%-дан аспайды. Төмен жаңа кесілген ағаштың ылғалдылығы 50-60%-ді құрайды. Ағаш отынды 1,5-2 жыл бойы табиғи жағдайда кептірілген кезде оның ылғалдылығы 16-20%-ді құрайды. Отының шіруі немесе кінараты көгеруі оның жылу құндылығын төмендетеді. Отының осы аталған зақымдарға шалдығы нормаларды белгіленген. Отындық брикеттер және тозаң тәріздес отының брикеттері ұсақ, тозаң тәріздес немесе құрылымы әлсіз жанғыз материалдарға арналған арнайы процестерге салып, тура пішінді кесектер етіп, нығыздау жолымен жасайды. Мұнай отын түрлерін брикеттеусіз қолдану тиімсіз болады. Себебі ол жел тартқыз, тор және сорғыш мұржа арқылы айтарлықтай жойылады. Қазынды көмірлердің ұсақ бөлшектерінің фрезерлі шымтезек, ағаш үгінділерінің ауыл шаруашылық өндіріс қалдықтарын тағы сол сияқты отын брикеттері жасалады. Тауарлық мұнай өнімдері туралы жалпы мәліметтер. Мұнай және оны қайта өңдеу өнімдері әртүрлі агрегаттық күйде болатын және өзіндік ерекше қасиеттері бар кең көлемді жүктер тобын құрайды. Тиеу жоспары мен есепке алу номенклатурасына сәйкес осы аталған заттар үш кіші топқа жіктеледі. Олар шикі мұнай, ашық түсті мұнай өнімдері және крем түсті мұнай өнімдері. Шикі мұнай өзіндік ерекше иісі бар, түсі ашық, сарыдан қоңырға, қараға жақынға дейін өзгеретін жанғыш майлы сұйықтық болып табылады. Мұнайдың физикалық және химиялық қасиеттері ол шығарылған кен орнында және тіпті жату қабатына байланысты болып келеді. Мұнай әртүрлі заттардың күрделі қоспасы болғандықтан оны сипаттау үшін оны химиялық топтық және фракциялық құрамын анықтап алу қажет. Мұнайдың химиялық құрамы көміртек, сутегі, оттегі, азот және күкірт. Мұнайдың топтық құрамы парафинді, нефтенді, хош иісті, көміртектер мен әртүрлі қоспалардың сандық құрамын сақтайды. Топтық құрамы бойынша мұнайды қайта өңдеу тәсілдері және алынған мұнай өнімдерінің арналымы анықталады. Мұнайды қайта өңдеу процесі үш кезеңнен тұрады. Қайта өңдеуге дайындау, қайта өңдеу және алынған мұнай өнімдерін тазарту. Мұнайдың құрамына және белгілі бір сападағы өнімдерді алу қажеттілігіне қарай қайта өңдеудің физикалық және химиялық тәсілдері болады. Физикалық тәсілдері қолдану барысында мұнай молекулалық құрылымын бұзылмайтын қайта температуралары бойынша әртүрлі фракцияларға жүктеледі. Тікелей мұнай айырудың технологиялық процесі мұнайды ұсыту, буландыру және атмосфералық қысыммен суытудан тұрады. Тікелей айдау нәтижесінде бензин, керосин, газойл, май дистилляторлары және мазут алынады. Мазутты фракцияларға бөлу вакуум жағдайында жұмыс істейтін аппараттар көмегімен жүзеге асырылады. Бұл мұнайды қайнату температурасынан 450-500 градус Цельсийден 220 градус Цельсийға дейін төмендетіп, көмірсутектердің бұзылуына жол бермеуге мүмкіндік туғызады. Осының нәтижесінде ауыр газойл, соляр, май дистилляторлары және гудрон алынады. Мұнай өнімдерінің қасиеттері. Мұнай өнімдерінің тасымалдау және сақтау, құю және төгу операцияларын орындау жағдайларына әсер ететін негізгі қасиеттері тығыздығы, тұтқырлығы, балқу және жану температурасы, буланғыштығы, қаныққан булардың қысымы және тағы басқалары болып табылады. Мұнайдың сапалық және сандық сипаттамасы болып табылатын тығыздығы құрамында жеңіл бөлшектердің мөлшеріне қатысты болып келеді. Ол 650-ден 1060 кг метр кубқа дейін өзгереді.
Тығыздығына қарай мұнай жеңіл, орташа, ауыр болып бөлінеді. Мұнай өнімдерін тығыздығы құйу және түгі операцияларын ондау барысында ағу жылдамдығына әсер етеді. Сондай ақ ашу, бу мен жылыту мүмкіндігін және құрғату жылдамдығына әсер етеді. Мұнай өнімдерін тығыздығын жүктің мөлшерін кең тараған әрі әмбебап болып табылатын көлем мен салмағын өлшеу тәсілімен есепке алу кезінде цистерналар мен ыдыстардың жүкті салмағын анықтауға қолданылады. Қазіргі кезде еңбек қорын барынша үнемдей отырып, цистерналардағы жүктердің мөлшерін барынша анық білудің жаңа тәсілдері өзгеріп енгізілуде. Кейінгі жүктердің жүктелімі, олардың негізгі қасиеттерімен байыту тәсілдері. Кейінгі жүктердің тасымалдауға шикі, кейін концентратты, аглометтар және металл түйіртпелері түрінде ұсынылады. Қазіргі кезде тасымалданатын жүктердің негізгі бөлігі шикі кейінгі құрайды. Алайда кейін шикізатының басқа түрлерінің тасымалдаудағы үлестің ұлғаюы, үдерісті бақылауда және тау жыныстарының қайта өндірудің өнеркәсіптік қоры дамып, пайдалануға құрамына пайдалы заттар аз кендер енгізілген сайын оның көлемі өспек. Кендер негізгі құрамдас бөлігінің концентрациясы бойынша бай және кедей кендер деп жіктеледі. Техниканың қазіргі даму деңгейіне кендердің барлық түрлері үшін пайдалы минералды мөлшерінің төменгі шектері белгіленеді. Олар кен шикізатының өндірумен қайта өндеудің технологиялық мүмкіндігімен экономикалық мақсатқа сәйкестігін анықтайды. Пайдалы элементтердің құрамы бойынша кендер металл, көп металды, құрамына бірнеше металл бар, және құрамында металл жоқ кендер болып жіктеледі. Құрамында темір бар кендер, кенді құрайтын минералдарға қарай, гематитті, магнетитті, гетитті және сидеритті болып жіктеледі. Гематитті кендер қызыл темір кен. Құрамында темірдің пайыздық мөлшері ең үлкен болады. Яғни 50-70%-дан 70-95%-ға дейін. Салыстырмалы химиялық тазалығымен зиянды қоспалардың аз болуымен ерекшеленеді. Магнетитті кендер 50-60%-ын құрайды. Қалпына келтірудің қиындылығымен, магниттік қасиеттерімен, ылғалдылық, тығыздық және зиянды қоспалардың кең көлемімен сипатталады. Қоңыр тас темір гетиниттер құрамында темірдің мөлшері 20-55% болады. Көбінесе олар кеуектігі құрайтын аста кеуекті атмосфералы қоспалар болып табылады. Бұл жағдайда оларды домна процесінде тікелей қолдануға мүмкіндік береді. Құрамында марганец және ванадий мөлшері көп болғандықтан қоңыр темір тас металлургияда өнеркәсіп үшін аса құнды болып табылады. Кейде қоңыр темір тастың құрамында күкірт, колчедан, жалған цинк, қорғаныс жылтыраған минералды болуы мүмкін. Бұл кеннің құрамында күкірт пен фосфоритті зиянды қоспалардың пайда болуы апарып соғады. Темірдің мөлшері ең аз болып келетін, яғни 30-40%, оның құрылымы тығыз, ылғалдылығы саластырмалы түрде шамалы болып келеді. Темір тастың құрамында көбінесе темір және цинктің күкіртті қоспалары болады. Күкірт кендері құрамында негізгі бөлшегі күкірттің болуымен сипатталады. Олар бай және кедей топтарына бөлінеді. Құрамында күкірттің мөлшері 6-8-ден кем болған жағдайда кендер өнеркәсіптік емес болып саналады. Жер қабығындағы күкірт жыныстарының құрамында таза күйінде және химиялық байланысқан күйінде кездеседі. Париттер мен табиғи таза күкірттің өнеркәсіптік маңызды аса зор. Күкірт кендерінің қасиеттері әртүрлі болып келеді. Олар күкірттің мөлшерімен және тау жынысының құрылымымен шартталады. Бұл кең кеуектегі көлемдік салмағы зиянды қоспаларға битумдар, күшәла, киселен жатады. Күкірт кені ылғал болған кезде оның тотуы қасиеті айқын көрінеді. Күкірт пен күкірт кенінің ең маңызды көліктік сипаттамалары өрт қауіптілігі, жарылыс қауіптілігі және улы
болып келеді. Оның өрт қауіптілігі дәрежесінде гранулометриялық құрамына байланысты болып келеді. Әсіресе көкірт тозаңы от алуға бейім, көкірт жанған кезде улы көкірт зат шығарады. Оның құрамдас қауіптілігі ауадағы көкіртті тозаңнан болуы және мөлшеріне байланысты. Теріге тиген жағдайда көкірт тозаңды экзема туғызуы, ал көзге тигенде конъюнктивит пайда болады.